Әкежан Қажыгелдин, Рахат Әлиев, Виктор Храпунов сияқты Мұхтар Әблезовті сырттай сотталуы мүмкін. Өйткені құқық қорғау органдары егіс банкерді қайтаруға қанша талпынғанымен еш нәтиже шықпады. Айта кетейік, Алматы қаласында өтіп жатқан сотта мемлекеттік айыптаушы Әблезовке 20 жыл жаза кесуді сұрады. Ал қуғында жүрген оппозициялық олигархтың өзі бірер сағат бұрын Фейсбуктегі парақшасында жариялаған пікірінде өзіне тағылған айыптарды мойындамайтынын мәлімдеген. Сондай-ақ прокурор 5 жыл жаза ұсынған БТА банкінің бұрынғы басқарма төрағасы Сәдуақас Мәмеш пен бірінші орынбасары Жақсылық Жарымбетовтен гөрі кредиттеу бөлімін басқарған Қайрат Садықовты 18 жылға соттауды сұрағаны маған өте ауыр тиді. Екеуінің жазасы жалған куәлік еткені үшін жеңілдетілгені айтпаса да түсінікті деп жазған.